Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Кеншілер шаһарының бас шыршасы жағылды. Шараны қызықтауға жиналған қарағандылықтардың санында есеп жоқ. Еңкеген қариядан еңбектеген балаға дейін осында. Сондай-ақ бұл күні орталық көшеде аяз ата мен ақшақарлар шеруі де өтті. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз тарқатады. Тәуелсіздік алаңына қойылған шыршаның ұзындығы шамамен 18 метрге жетеді. Жасыл желек 3000 ойыншықпен және 450 метрлік түрлі түсті шамдармен көмкерілген. Бала кезден, осы мерекеден, жаңа жылдан бәріміз жақсылықты күтеміз, армандарымыз орындалады деп үміттенеміз. Сол армандарыңыз орындалсын келесі жылы. Өтіп бара жатқан жыл жаман болған жоқ біздің облысымыз үшін. Көптеген жұмыстар істелініп жатыр, үйлер салынып жатыр. Думанды кеште аяз ата мен ақшақарлардың шеруі де ұйымдастырылды. Оған 100-ге жуық адам қатысты. Шыршаны айнала билеп, ақшақар жасырған жұмбақты тапқан балғындар аяз ата қоржынынан дәм татып мәре сәре болды. Осы 2020 жыл қазақ еліне, қарағандылықтарға жалпы бақытты, табысты, молшылық жыл болсын. Биыл тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлау үшін қаланың орталық көшелеріне шыршалардан бөлек түрлі безендіру элементтері де қойылған. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.